Аластықта аймақта ас атасы нан қымбаттады. Петропавлда кеше ғана 46 теңгеден сатылып келген ас атасы бірден 65 теңгеге шарықтап шыға келді. Кей дүкендерде баға 70 теңгеге дейін жеткен. Бұл облыс орталығын нанмен қамтамасыз ететін комбинаттың асырған құны. Олар оның орнына 45 теңгенің әлеуметтік нанын ұсынуда, алайда ол сапасы жағынан көпшіліктің көңілінен шықпай отыр. Қазір жергілікті атқарушы билік бағаны тұрақтандыру бойынша тиісті тексеріс жүргізуде. Сондықтан да қандай да бір ақпарат беруден бас тартты. Бұл енді халыққа шыдамсыз дүние, өте қымбат. Қымбатының қымбаты болып тұр. Нан дегенді міне өзіміз егіп, өзіміз мындай бағада сатып алу халыққа ауыр жағдай. Мысалы, өзім зейнеткермін, азғантай мөлшерде 28 мың пенсия аламын.